Сәлем, достар, эфирде Репост. Сіздермен бірген Азын Қайрат. Бүгін 2021 жылдың алғашқы күні. Олай болса, 2020 жыл еліміз үшін қандай оқиғалармен есте қалды. Әлем желдегі қандай тақырыптар қызу талқыға түсті. Шолу жасайық. Өткен жылдың басты жаңалығы COVID-19 инфекциясы болды. Қазақстандықтарды наурыз айынан бері әбігерге салған жаһандық пандемия отандық медицинаның әлеуетін барынша сынады. Коронавируспен күресуге қауқары жетпегендіктен бе, әлде індеттің таралу қарқыны үдеп кеткендіктен бе екен? Денсаулық сақтау министрінен бастап, ірі мегаполистердегі бас санитарлардың барлығы ауысты. Қауіпті індеттің Қазақстанға да жеткенін сүйінші сұраған баладай наконец-то деп жариялаған бекшенде отандық желі қолданушыларының назарына ілікті. Тен үлкен сынның астында қалды. Содан не керек бұл карантиннен кейінгі жылдың басты сөзіне айналды. Медициналық маска жылдың үздік бетпене сатанса, антисептик ең мықты қорғаныс құралы саналды. Жұқпалы аурудың арқасында онлайн сабақтың да не екенін білдік. Зуммен тікелей қосылымдарға шығып сабақ оқыдық. Мұғалімдер балама дұрыс сабақ бермей, ештеңе оқытпайды деп үнемі ұстазға үстіден қарайтын ата-аналар өздері мұғалім болып, баласын 3.90 бойы үйден өздері оқытуға мәжбүр болды. Бұл ретте министр Асхат Аймағамбетовтің тарапына да біраз сын ескертпелер айтылды. Еліміздегі ғаламтор желісі жылдамдығының төмен екендігінде осы онлайн оқудың арқасында жете түсіне бастадық. Сабақты қораның үстінде отырып тыңдайтын оқушылардың бар екенін де білдік. Қысқасы, онлайн оқудың машақаты әлем желіде трендтен түспеген ең бір актуалды тақырыптардың бірі болды. Карантин көп нәрсені үйретті. Тамақты талғап жеуді, денсаулыққа баса назар аударуды, жақындарыңа қамқорлық танытып, жанашыр бола білуді көрсетті. Содан болар 2020 жыл волонтер жылы деп белгіленіп, біз біргеміз акциясы бойынша әрбір қазақстандық мұқтаж жандарға қолдан келгенше көмектесіп, рухани және материалдық қолдау білдірді. Билік басындағы азаматтардан бастап, отандық кәсіпкерлер, мәдениет майталмандары тіптен қарапайым студенттерге дейін біртіндеп қаражат жинап, біріне қорғаныс құралдарын әперсе, енді біріне азық-түлік себетін үлестірді. Бір сөзбен айтқанда, қазақ жыл жинап, бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, күш бірлікте екенін көрсете білді. Пандемия кәсіпкерлердің де күн көрісіне тұсау салды. Осы уақытқа дейін миллиардтап пайда тапқан біраз компаниялар банкротқа ұшырады. Тиісінше мыңдаған адам жұмыссыз қалды. Мұны ескерген мемлекет басшысы ел азаматтарына зейнетақы қорындағы қаражаттың бір бөлігін үй алуға немесе білім алуға жұмсауға рұқсат берді. Бұл тұрмыс тауқыметін тартып, үйсіз күйсіз жүрген біраз қазаққа үлкен көмек болды. Жұмыссыз қалған тұлғаларға ең төменгі күнкөріс деңгейі бойынша 42.500 теңге де берілді. 2020 жыл қоршаған ортаға қамқорлық таныту қажеттігінде тағы бір мәрте дәлелдеді. Бұл жылы табиғат жанашырлары мен жан-жануар қорғаушылары ерекше белсенділік көрсетіп, біраз жануардың құқығымен күресті. Ақтаудағы итбалық, Алматы облысындағы қар барысы, Ақмола облысындағы итпен лакидің оқиғасы желіде әбден талқыға түсті. Қоғам белсенділері кінәлілердің зілмайшанмен қарады. Құқық қорғау қызметкерлерінен айыпты жазадан жалтарып кетпесін деп бірнеше мәрте арыз шағымды жазды. Қысқасы, олар бұл әрекетімен біздің хайуанаттарға, жалпы жан-жануарларға ерекше мейіріммен қарау керектігін шегелеп көрсеткендей болды. Және бұл миссия орындалды. Әлем желіге ашықтан ашық жазылған осындай жазбалардан кейін қоғамда адам баласынан өзге де мақұлықтарға қатыгездік танытпау қағидасы кеңінен насихаттала бастады. Зообақтарға да бұрынғыдай көп бармайтын болдық, циркке де билетті сатып алмайтын болдық. Ал мәдениет саласында қандай өзгерістер орын алды? Ең алдымен Хакім Абайдың 175 жылдық мерейтойы ауқымды деңгейде атап өтілгенін айтпай кетпеске болмас. Бірақ 150 жылдық тағдай ұлан асыр той болған жоқ. Карантинге байланысты көбінесе ғылыми еңбектер жазылып, интеллектуалдық сайыстар, абайтанушылардың басын қосқан ресми конференциялар мен симпозиумдар өткізілді. Сондай-ақ ақынның атымен жаңа телеарна да ашылып, түрлі медиа жобаларға Абай тақырыбы арқау етілді. Түркияның Стамбул қаласында орналасқан бір даңғылға Абайдың есімі берілді. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, қазақтың ұлы ойшылы, оның шығармашылық туындылары өскелең ұрпаққа барынша насихатталды. Өткен жылы мәдениет саласында ауыз толтырып айтарлықтай көптеген жаңалықтар болды. Олардың әрқайсына тоқталып өтіп мақ келеді, алайда бізге берілген уақыт осымен аяқталып қалған екен. Олай болса, бұл жылда жағымды жаңалықтарға, ақжолтай ақпарларға толы жыл болады деген үміттеміз. Желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды пост жазып тұрыңыздар, біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша!